Бисмилляхир-рахманир-рахим. Енді бұл жерде осы жазып жатқан адам бисмилламен бастады. Бисмилляхир-рахманир-рахим деп. Себебі бұл не? Әрбір пайғамбарымыз сөйлесем айтады: "Куллу амрин зи балин лам юбда би бисмилла фахуа абтар" дейді. Ау аджзам дейді бір риуаятта. Яғни әрбір бір маңызды іс, қандай да бір маңызды іс бисмилламен басталмайтын болса, ол абтар дейді. Ол ашсам дейді. Яғни оның мағынасы қолилул барака, берекеті аз болады деген. Сондықтан да бұл Құдай қаласа кітабымыз берекелі болу үшін иншалла бізді осылай бисмилламен бастаймыз. Себебі мұсылман адам әр ісінде бисмилланы айтып отыру керек екен. Жаңағы Абу Хурайрадан жеткен хадисте бір мұсылман адамның шайтаны менен дейді, кәпір адамның шайтаны кездесіп қалды дейді. Сөйтсе мұсылман адамның шайтаны жаңа азып тозып кеткен дейді, жаңағы кәпір адамның шайтаны семіріп алған дейді жаңағыдай. Сөйтіп екеуі енді әңгімелесіп жатыр ғой. Сөйтіп сенің мынау түрің не десе, ол мұсылман адам дейді, жаңа шай ішетін, жаңа бір сусын ішетін болса бисмилла деп айтады, мен сусынсыз қаламын дейді. Тамақ ішетін болса бисмилламен бастайды, мен тамақсыз қаламын дейді. Бір нәрсе киетін болса, жаңа киім киетін болса, аяқ киім киетін болса бисмилла деп айтады, мен былай айтқанда киімсіз қаламын дейді. Сөйтіп сен не дегенде, мен жаңа менің нем кәпір дейді. Ол еш нәрсе айтпайды дейді, мен онымен бірге қосылып тамақ ішем, жаңағыдай онымен қосылып сусын ішем, содан семіріп алғам дейді де әлгі. Сондықтан Құдай қаласа әр ісімізде бисмилланы айтып отыруымыз керек екен. Әлхамдулиллахи уассаламу аля ибадихиллазина астафа. Қала шейх хафиз Абу Иса Мухаммад ибн Иса ибн Сурра Тирмизи рахимахуллах. Айтып отырған шейх бұны айтып жатқан Абу Иса, оның кунья дейміз, куньясы жаңағыдай мысалы. Бұл арабтарда көп тараған, мысалы баласына қарап отырып, немесе тағы бір нәрсеге қарап отырып пәленшенің әкесі дейді. Мысалы Абу Фатима деу мүмкін, Фатиманың әкесі деген сияқты. Сондай Мухаммад ибн Иса, Мухаммад ибн Иса ибн Сурро ат-Тирмизи. Тирмизи деген яғни не? Термиз қаласынан шыққан, осыға Өзбекстан жерінде тұрған Термиз қаласынан шыққан үлкен ғалым. Сондықтан жаңа Бухари мысалы Бухарадан шыққан, Муслим де осы біздің жақтан шыққан. Былай айтқанда түгел ғалымдар, жалпы ғалымдардың көбі біздің жақтардан шыққан. Бұл да бір біздің жақтың ілімге қатты мән бергендігі. Бабу мәжа фи холқи расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам. Ең бірінші бап, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаратылысы қалай болды. Сол жайында өтеміз. Ва фихи хамсата ашра хадисан. Бұл жерде 15 хадис келген. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы дене бітімін сипаттап сахабалар айтқан 15 хадис келген. Кейбіреулер қайталанады, енді көресіздер оны, солай-солай келеді. Әрбір жаңа сахаби өзі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қалай көрді, сөйтіп сипаттап берген. Ахбарона Абу Роджа Кутайбату ибн Саид ан Малик ибн Анас ан Рабиата ибн Аби Абдирахман ан Анас ибн Малик аннаху самияху якул. Енді мынау не деп айтады, жаңа силсиля деп айтады. Осылай не? Санатпен келген хадистер. Яғни мысалы, бұл имам Термизиден пайғамбарымызға ашқан бір санат бар, кейін имам Термизиден былай қаратай бір санат бар. Мысалы, бұны Құдайға шүкір, біз ұстаздардан алғамыз. Яғни ол ұстаздар, сол имам Термизиге ашқан ол кісілерде жаңа санат бар. Жаңада не? Тізбек бар. Біз де сол кісілерден Құдайға шүкір, сол тізбекті алғамыз иншалла. Сол себептен де бұның не? Баракаты болады Құдай қаласа. Имам айтқанда ол пайғамбарымызға ашқан бір не деген да тізбек байланыс бар. Себебі егер санат болмаса дейді, Ибн Мубарак айтқан, санат болмаса әркім өзінің ойына келген айта беретін еді деген. Сол себепті не? Санатпен айтқан жақсы болады иншалла. Енді бұл хадис сахабиді айтып өтсек, Анас ибн Маликтен келген екен. Анас ибн Маликтен. Ол кісі айтады: "Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам лейса би тауилил байн". Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам қатты ұзын емес еді дейді. Яғни бір адамдардың арасында бір көрініп тұратын қатты ұзын емес еді дейді. Түсінікті ма? Уаля бил қасир, бойы қысқа да емес еді дейді.
Яғни сонда не? Орташа бойлы, орташа бойлыдан ұзынырақ. Сол мағынада. Уала бил абьядил амхақ. Жаңандай бір, мынау гибс сондайлардың түрлері сияқты болатын, жаңандай не бір түрі аппақ емес еді дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның түрі уала бил адам дегені бір түрі қоңыр қайда емес еді. Яғни екеуінің ортасында бір бидай реңді адам болған. Яғни ақ бір қызыл сондай нелер жаңандай. Қызыл нелер араласқан сондай бидай реңді адам болған. Уала би жадил қотот. Шашын айтатын болсақ, шашы жаңандай бір мынау африкалықтардың шашы сияқты бұйра-бұйраланып та қалмаған. Уала би сап дегені жаңандай шаштар былай тік боқ қалған жамыз. Қытайлардың шаштары сияқты дейміз ба? Сондай тік боқ қалған ондай да емес еді дейді. Яғни соның орташасы. Басаху Аллаху Тааля аля росил арбаин. Оған пайғамбарлық Аллах Тағала пайғамбар қып 40 жасында пайғамбар қып жіберді. Фаакома би Макката ашросинин. Ол кісі Меккеде 10 жыл тұрды. Вабил Мадинати ашросинин. Медине қаласында 10 жыл тұрды. Фатаваффаху Аллаху Тааля аля роси 60 сана. 60 жасында, шамамен 60 жасында дүниеден өтті. Валайса фи росихи ва лихиятихи 20 шағротан байдуа. Оның шашы менен сақалында 20-ға жетпейтін ақ шаш бар еді дейді. Енді бұл жерде бұл білеміз Анас ибн Малик пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның қызметшісі болған. 10 жасында анасы әкеп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламға табыстаған. Мынау бала сіздің қызметшіңіз болады деген. Сөйтіп жаңа 10 жасынан бастап пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам дүниеден өткенше пайғамбарымыздың қасында қызметін қылған. Сол себептен де көп уақытта жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам үйінде қалай не істеп десе көбінесе Анас ибн Маликтен хадистер келеді. Себебі Анас ибн Малик пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның қасына дайым жүретін болған. Жаңа дәрет алуға барғанда дәрет суын алып келетін болған, аяқ киімдерін ұстап жүретін болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның. Үлкен былай айтқанда үлкен қызмет істеген адам болған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам оған дұға қылған. Аллах Тағала сенің малыңа да, бала-шағаңа да береке берсін деп. Сонда ол кісі айтады жаңағындай. Бала-шағасының қосқанда ма 120-дан асқан. Сондай пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның дұғасының берекеті менен. Малда былай айтқанда көп адамдардан, бай адамдардан болған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның дұғасы себепті. Себебі білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам дұға қылатын болса, дұғасы қайтарылмайды. Дұғасы қабыл. Жаңа Абдурахман ибн Ауф деген сахабаға кеп, жаңа Мединеге келген уақытта саудамен айналысады да, сөйтіп бір пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламға келеді де, осыншама ақша үйленейін деп жатырмын деп, осыншама ақша жинадым деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламға келеді. Сол кішкене пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламға жаңағыдай несін береді жаңағыдай. Алла үшін деп жаңағыдай жұмсасын деп. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам әлгі сізге дұға қылды дейді. Баракаллаху ляка фима атойт, баракаллаху ляка фима амсакт. Аллах Тағала саған берген нәрсеңе де береке берсін, өзіңе алып қалған нәрсеге де береке берсін деген. Сонда ана кісі дейді, сол Абдурахман ибн Ауф айтады. Мен содан кейін бір қатты байыдым дейді. Бір нәрсе алсам, бір простой нәрсе алатын болсам, содан көп пайда көретін едім дейді. Тіпті дейді, енді сондай несін айтады, мен бір тастың астын көтеріп басам, соның астынан бір алтын шығып қала ма деп қорқатын едім дейді. Сондай болған. Жылайтын болған. Маған Аллах Тағала бәрін бұл дүниеде беріп қойған жоқ па екен деп жаңа көп жылайтын болған. Сол уақытта бір күні жаңағындай керуен келатады. Сол уақытта керуені бір шеті жаңа Шам дейді ме, сол жақта келатса, бір шеті Мединеге кіріп атқан болады. Сондай бай болғанда түйелермен келатқан. Сонда керуен келатқаннан кейін халға бәрі ат шығады ғой. Жаңа ат шығып көріп жаңағындай. Сол уақытта Айша анамыз айтқан екен, бұл кімнің керуені дегенде Абдурахман ибн Ауфтың керуені келатыр деген. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам айтып еді деген, Абдурахман жаңа мен жәннатқа еңбектеп кіріп атқанын көрдім деп айтты деген, сөйтіп естідім деген де Айша анамыз. Сол уақытта Абдурахман ибн Ауф оны естіген уақытта қуанған соншалық түгел келатқан керуен Алла жолына садақа қылып жіберген. Бәрін Алла жолына садақа қылдым деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассалам жаңа қуандырған бір сөзі үшін бәрін садақа қылып жіберген. Жаңағы айтады, жаңа төрт әйелі болған дейді. Алтындарды бөлген уақытта жаңа байлығы сонша анау бөлген адамдардың қолдары мәзіл болып кеткен жаңағыдай. Алтындарды бөле беріп. Сондай бай болған. Бірақ соған қарамастан өте кішіпейілі болған. Жаңа құлдарымен бірге жүрген уақытта арасынан ажырата алмай қалатын болған адам. Жаңа келіп Абдурахман ибн Ауф қайда деп сұрайтын болған. Сөйтіп сол жаңа құлдарымен бірге жұмыс істеп жүретін болған да. Сондай кішіпейілі адам болған. Сондықтан бұл жерде де пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи вассаламның жаңа Анас ибн Маликке қылған дұғасы. Шарықтарын оқып отырып қой бұның. Сонда айтады 120-дан астам баласы болды дейді. Балалармен қосқанда шығар мүмкін.
және ең көп жаңа жасаған сахабилардан болған, және өмірі де ұзақ болған, сенің Аллах тағала малыңа да өміріңе де береке берсін дегеннен солай ұзақ болған. Енді бұл жерде қарасақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ұзын да емес деді, қысқа да емес деді, орташа бойлы. Жаңа қазір басқару аяттарды өтеміз, орташадан ұзынырақ деп біледі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Және беті бір жаңа аппақ та емес, және қара да емес, бәлкім беті ақ, қызыл реңді, жаңағыдай не, қызыл шырайлы бидай реңді адам болған. Жаңағындай шашын келгенде шашын айтады, оның шашы жаңағындай қатты бұйра адам емес еді, және қатты сепкіл жаңа сондай шашты емес еді дейді. Яғни бұл жерде қарасаңыздар, бәрінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды орташалықпен сипаттап өтті. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қарасаң үмметі де орташа. Мысалы Құранда айтады да, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, сендерді бір орташа үммет қылып жараттық дейді. Басқа діндерге қарасақ мысалы, басқа діндерде жаңа тәубе, біреу бір күнә істеп қоятын болса, оның жаңағындай не, маңдайына мынау күнә істеп деп жазылып шығатын болған. Сол сияқты намаз оқитын болса, жаңа өздерінің жаңа осындай мешіттерге ғана барып, мылай намаз оқитын жерлеріне барып қана намаз оқитын болған. Бірақ біздің жаңа үмметке бір сондай барлық жағынан орташалықты берген. Біз қалаған жерімізде жаңа жер таза болса намаз оқып кете береміз. Сол сияқты жаңағындай біз егер күнә істеп қоятын болсақ, бізге тәубе есігі қиямет кешкен ашық. Қашан тәубе қыламыз десек те, қиямет кешкен тәубе есігі ашық. Басахуллаху тааля аля росил арбаин дейді. Оған пайғамбарлық 40 жасында келді. Білеміз а, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға 40 жасында пайғамбарлық келген. Хиро үңгірінде отты жаңағындай оңашаланып, Хиро үңгірінде отқан уақытта Жибриил келіп, иқро деген, оқы деген. Сөйтіп пайғамбарымыз сойса, мен оқу білмеймін деп, сөйтіп келіп, жаңағындай бұл жын ба деген сияқты қорқыныш болып, пайғамбарымыз сойса да, жаңа оранып жатып қалады. Хадиша анамызға айтады, «Зәммилуни, зәммилуни», яғни мен орап қой, мен орап қой дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз сойса орап, бір қорқыныш кеткеннен кейін, Хадиша анамыз айтады, «Аллах тағала саған ондай жамандықты қаламайды» дейді. Сен себебі жаңа туысқан, жаңа бір-бірімен ажырасып қалған адамдар, туысқандар, бір-бірімен ұрсып қалған адамдардың арасын біріктіресің дейді. Сен кішкентай кезінен мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әмин деген атақ алған. Сен сондай жаңа халқың сені әмин жаңа сөйлесің, шын сөйлейсің, кедейлерге жақсылық қыласың. Саған Аллах тағала бұндай нені ойламайды дейді. Саған иншалла жақсылық болады деп жаңандай өзінің жаңа несіне апарған уақытта, бір көкесіне апарған уақытта ол христиан дінінде болған болады. Сонда ол қарап тұрады, айтады, бұл ақырдың пайғамбары дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды. Себебі Инжилде оның бәрі келіп тұр. Ақырғы пайғамбар шығады, осындай құрмасы көп жерден шығады, өзі жетім болады, білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңа әкесі анасының ішінде 2 айлығында дүниеден өтіп кеткен. Ал анасы жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның еш жасында, 6 жасында ма? 6 жасында, иә, сонда дүниеден өтіп кеткен. Былай айтқанда өзі жетім болады деген. Сол сипаттардың бәрі келіп, ана кісі айтқан, бұл ақырдың пайғамбары деген ғой. Аля росил арбаин санатын, а? Фақома би Маккат ашра синин. Білеміз а, Меккеде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мына жерде айтып тұр, 10 жыл тұрды деп атыр. Бірақ 13 жыл тұрған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде. Бұл жерде енді жаңа шарықтарын қарайтын болсақ, бұл жерде арабтар көбінесе андай қасыр дейді. Бір 63 деген сияқты, 3-4 деген сияқты нәрселерді қосуды былай айтқанда араб тілінде ондайды көп қоспайтын болған. Тұтас-тұтас цифрларды айтатын болған мысалы. 40, 50, 60 деген сияқты. Сол себептен бұл жерде қоспады дейді. Әйтпесе білеміз не? Роджих жаңағындай күшті руаят, жаңа мықты руаят, ол пайғамбарымыз сойса Меккеде 13 жыл тұрған, Мединеде 10 жыл тұрған, 63 жасында дүниеден өткен. Уабил мадинати ашра синин. Мединеде 10 жыл тұрды. Фатауафаху Аллаху тааля аля расил арба аля раси 60 санатан. 60 жасында дүниеден өтті. Валейса фи расихи ва лихиятихи 20 шаратан байда. Басында және сақалында 20-ға жетпейтін ақ шаш болды дейді. Бір риwayatтарда 17 деп біледі, бір риwayatтарда 18 деп біледі, бір риwayatтарда 14 деп біледі. Бірақ 20-ға жетпейтін. Енді мысалы, бұл жерде сахабалардың пайғамбарымызға деген махаббатын сондай да, өте бір сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бәрін қарап нетіп отыратын болған. Ал мынау қадір енді былай ойлап қалмауымыз керек біз. Анас ибн Малик шатасты, жаңа 10 жыл Мединеде тұрды деп айтты, жаңа Меккеде тұрды деп айтты, 60 жасында дүниеден өтті деп айтты, ол дұрыс емес деп. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңа сақалының басының шашын көріп жүрген адам, ол не? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қанша тұрғанын ол жақсы біледі.
Бірақ жаңа айтқанымыз сияқты, ол жаңа арабтарда біз түсінуіміз керек, Құранда ол бәрі араб тілінде түсті. Сондықтан біз оны түсінген уақытта да арабша түсінуіміз керек. Құран сүннетті. Түсінікті ма? Жаңа пайғамбарымыз сол ислам бір хадисінде айтады: "Шайябатни Худ ва ахаватуха" дейді. Мені Худ және оның ағайындары осы шашында ағартты деген. Жаңа Худ деген сүре бар, білесіздер ғой? Сол сияқты мына Амма парасындағы Амма ертасағалун, осы жаңа тағы 5 сүре айтылады. Солда көп қиямет жайында айтылған екен. Сол пайғамбарымыз сойсам сол қияметті ойлап, енді ол жерде пайғамбарымыз сойсам белгілі нәрсе, ол өзін ойлаған жоқ, әлбетте үмметін ойлады. Осы ертең қияметте менің үмметім қалай болар екен деп. Сол осы нәрсе менің шашымды ағартты деген. Шайабатни деген, яғни менің шашыма ақ түсірген осы нәрсе деген де. Сондықтан бұл жерде жаңа пайғамбарымыз сойсам ол айтпесе, түнімен намаз оқитын болған, түнімен жаңа аяқтар жарылғанша намаз оқитын болған. Айшанамыз, ей Алланың елшісі, сіздің алдыңғы кейінгі күнәларыңыз кешірілген ғой, өзіңіз неге сонша қинайсыз дегенде, мен шүкіршілік қылушы пенделерден болмайын ба деген. Сондықтан бұл қай жағынан қарасақ та пайғамбарымыз сойсам бізге қай жағынан болсын үлгі.